Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейхан. Әлихан Бөкейхан алтынның азаттығын аңсаған асқақ рухтың символы. Әлихан Бөкейхан есімі қазақ даласының әрбір самал желімен бірге сыбдырлап, тарихтың терең қойнауынан бүгінге жеткен асыл үн іспетті. Ол қараңғылық торлаған заманда халқының санасына сәуле шашқан шамшырақ. Қалың елдің қамын ойлап, бодандық бұғауын бұзуды арман еткен оның жүрегі әрдайым ел деп соқты. Білім мен парасатты қару етіп, ол өз халқын өркениетке бастайтын даңғыл жол іздеді. Сөзінде от, ойында тереңдік бар. Әрбір жазғаны мен айтқаны ұлттың ертеңіне бағытталғандай аманаттай сезілетін Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейхан 1866 жылы 5 наурызда қазіргі Қарағанды облысы Ақтоғай ауданында дүниеге келген. Алғаш ауыл молдасынан сауат ашып, кейін Қарқаралыдағы орыс қазақ мектебінде, Омбы техникалық училищесінде оқыды. Жоғары білімді Санкт-Петербург Орман институты орман шаруашылығы факультетінде алды. Әлихан Бөкейхан 20 ғасыр басындағы қазақ зиялыларының көш басшысы болды. Ол қазақ халқының жер мәселесін көтерді. Ұлттық автономия идеясын ұсынды. 1917 жылы құрылған Алаш партиясы мен Алашорда үкіметінің төрағасы болды. Алашорда үкіметінің мақсаты қазақ елін өркениетті, дербес мемлекет деңгейіне жеткізу еді. Кеңес үкіметі орнағаннан кейін Алаш қайраткерлері қуғынға ұшырады. Әлихан Бөкейхан 1937 жылы Сталиндік репрессия кезінде атылды. 1989 жылы толық ақталды. Әлихан Бөкейхан қазақ халқының тәуелсіздігі жолында күрескен ұлт көсемі. Көрнекті қоғам және мемлекет қайраткерінің есімі Шымкент қаласындағы нөмірі 2 жалпы орта білім беретін мектепке 2001 жылдың 17 наурыз күні берілді. 2004 жылы мектеп ауласына көрнекті мемлекет қайраткерінің ескерткіші орнатылып, салтанатты түрде ашылды. Бұл білім ордасының ұжымы үшін үлкен мәртебе әрі зор жауапкершілік. Білім ордасында 13 ұлттың өкілдері білім алады. Олардың барлығы бір атаның балаларындай тату тәтті, бір-біріне құрметпен қарап, білім мен тәрбие алып өсіп келеді. Бүгінде мектеп шәкірттері білім ғылым байқауларында өз жаңалықтарымен таңдандырып келеді. Жалпы білім беретін пәндер бойынша 9-11 сынып оқушылары арасында республикалық ғылыми жобалар конкурсында мектептің 50-ден аса оқушысы түрлі бағыт бойынша зерттеу жұмыстарын қала және республика көлемінде таныстырып, жүлделі орындарды иеленіп отыр. Мектеп оқушылары түрлі халықаралық спорттық додаларда еліміздің намысын абыроймен қорғап, жеңіс тұғырынан көрінуде. Білім ордасында бүгінгі таңда 700-ден астам оқушы білім алады, 83 педагог жұмыс жасайды. Шәкірттерін бәйгеге қосып баптаумен ғана шектелмеген ұстаздардың өздері де білім беру ісінің үздігі, Ыбырай Алтынсарин төс белгісінің иегерлері сынды атаулы марапаттардың иесі. Ұстаздардың қауымы Әлихан Бөкейханның елге қызмет ету, адалдық пен білімге ұмтылу идеяларын әрбір сабақта өнеге етіп, жас ұрпақтың бойына ұлттық рух пен отан сүйгіштік қасиеттерін сіңіруде. Ал шәкірттері Алаш арысының аманатына адал болуды мақсат тұтып, білім арқылы елге қызмет етуді өздеріне мұрат еткен. Әлиханның тағдыры күреске толы тағдыр. Ол еркіндік үшін арпалысқан, әділет үшін айқасқан, халқының болашағы үшін өзін құрбан етуге даяр болған қайсар тұлға еді. Оның өмір жолы тек тарих емес, ол бүгінгі ұрпаққа үлгі, жігер мен сенімнің қайнар көзі. Қазақтың кең даласы оның есімін мәңгі ұмытпайды. Себебі ол елінің азаттығы жолында жанын аямаған, ұлтының рухын биіктеткен ұлы перзент.